Бүгін дүйсенбі Атамекен бизнес телеарнасының тікелей эфирінде түскі формат. Сіздермен бірге болатын мен Айжан Алияс қызы армыстар. Алдымен аңдатпа. Түркістан облысына адам өлтірге оқталды деп айыпталған мектеп оқушысы қамауға алынды. 2020 жылдан бастап жаңа жәрдемақы 340 мыңнан астам отбасыға тағайындалады. Мерекелер қарсаңында жемқорлықпен күрес агенттігінің төрағасы сыйлы құмар шенеуніктерге ескерту жасады. Бүгін Парижде Норманд саммиті басталады. Онда тараптар Ресей мен Украина арасындағы мәселелерді шешуге тырысады. Ақтау қаласында жерсеріктің көмегімен 81 заңсыз қоқыс полигоны анықталды. Енді осы және өзге де ақпараттар жөнінде толығырақ. Ақтауда бір жасар бала жекеменшік балабақшалардың бірінде қайтыс болды. Әзірге сәбидің нақты неден көз жұмғаны белгісіз. Алайда алдын ала болжам бойынша баланың аллергиясы болуы мүмкін. Анықталғандай жекеменшік балабақша еш жерде ресми тіркелмеген. Қалалық білім бөлімінің хабарлауынша заңсыз жұмыс істеген мекеме Ақтаудың 27-ші шағын ауданындағы пәтерлердің бірінде орналасқан. Онда ата-аналары өз балаларын ешқандай құжатсыз қалдырып кете берген. Ал бала күтуші өзінің 5 баласымен қоса тағы бірнеше балаға қараушы болған. Қазір оқиғаға қатысты сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізілуде. Айта кетейік, бұл бала балабақшаға бірінші күн барған екен. Ал Түркістан облысында адам өлтіруге оқталды деп айыпталған мектеп оқушысы қамауға алынды. Оқыс жайт Жетісай ауылында 27-ші қарашада болған. 10-ші сыныпта оқитын күдікті сабақ кезінде жақын маңдағы мектептің оқушысымен шектесіп қалған. Қарым-қатынастарының сабақтан кейін талқылауға келіскен олардың бірі төбелес кезінде қарсыласының басына пышақ сұғып алған. Тереңдігі 7 сантиметр болатын жарақат алған оқушы қазір Шымкенттегі облыстық балалар ауруханасында жатыр. Бұл факті бойынша 2 бірдей қылмыстық іс қозғалған. Күдікті көптен бері тәртібі қиын жасөспірімдер тізімінде болғаны анықталған. Нақты айтқанда, бұған дейін ол мектеп қабырғасында қару ұстады деп айыпталып, ата-анасы әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Прокурорлар бұл жағдайға алып келген заң бұзушылықтарға жол берген барлық шенеуніктер жауапқа тартылады деп отыр. Елордада 80 келі марихуана сатпақ болған күдікті қолға түсті. Бұл туралы Нұр-Сұлтан қаласының полиция департаментіндегілер хабарлады. 49 жастағы азамат Абылайхан даңғылының бойындағы тұрғын үйлердің бірінде ұсталған. Оның бұрын бірнеше рет сотталғаны және Жамбыл облысының тұрғыны екені анықталып отыр. Аталған факт сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай реестріне тіркелді. Қазір ұсталған адам уақытша ұстау изоляторына қамалған. Жалпы жыл басынан бері елорда полицейлері 150 келіден астам түрлі есірке құралдарын тәркілеген. Нәтижесінде есіркіні өткізу бабымен 73, сондай-ақ түрлі есірке құқық бұзушылықтары бойынша 370 қылмыстық іс қозғалды. Оралда әкімдіктің ұрықсатымен бейбіт митинг өтті. Санкцияланған шеруге қатысушылар сыбайлас жемқорлыққа, азық-түлік бағасының және коммуналдық қызмет тарифтерінің өсуіне қарсы шықты. Алаңға жалпы саны 40 адам жиналды. Олар бірінші кезекте азық-түлік бағасын ұстап тұру, қала аумағын абаттандыру мәселелерін көтерді. Алаңға жиналғандар Орал-Атырау трассасы тегін әрі қауіпсіз болуы тиіс, шындықты айтқандар емес, нағыз қылмыскерлер қамалсын деген қаттармен шықты. Сонымен қатар митингте қанша айдан бері мәселені шешілмеге жүрген нөмірі 2-ші мектептің оқушыларының ата-аналары да қатысты. Олардың айтуынша Венера және Речник саяжай кооперативтерінде тұратын балаларға мектепке жету өте қиын. Ал 2-ші ауысымдағы сабақтар болса, кешкі 8-де бірақ аяқталатын көрінеді. Нанның қымбаттауы, еттің қымбаттауы, газдың қымбаттауы, бензиннің қымбаттауы ұлттың нарықтың заңы деп ойлаймын. Соның бәрін бейбітшілікпен шешу керек, ана бірін бірі айдап салу емес. Бізде енді Оралда қазір бұлар рұқсат беріп, жаңағы өздерінің қоғам қайраткерлері бар ғой, рұқсат беріп бейбіт түрде өтіп жатыр. Ешқандай бұзақылық ештеңе жоқ. Телевидение бар, полиция қызметкерлері бар, әкімдіктің адамдары, ішкі саясаттың бәрін білеміз ғой.
Елімізде инфляция жыл басынан бері 4,7% құрады. Бұл туралы ұлттық экономика министрлігіндегілер мәлімдеді. Тауарлардың бағасына келсек, ұн бірден 25%-ға, ал дәнді дақылдар 23, балық 17, қой еті 16, сиыр еті 15%-ға қымбаттаған. Ал қызмет және тұтынуға жатпайтын тауарлар 1%-дің төңірегінде өскен. Сондай-ақ жыл басынан бері көкөніс бағасы 8%-ға, қант 19%-ға арзандапты. Бұл уақытта үкімет көппалалы отбасына берілетін жәрдемақы мөлшерін анықтады. Енді бұл сома бала басына шаққанда 10626 теңгеден тағайындалмақ. Заң жобасына сәйкес жәрдемақыны кәмілетке толмаған 4 және одан да көппалалы бар отбасыларға төлеу көзделген. Егер баласы студент болса, 23 жасқа дейін тағайындалады. Бұл жәрдемақы отбасының табысына қарамастан сараланған. Сонымен 4 баламен 42496 теңге, 5 баламен 53127 теңге, 6 баламен 63757 теңге, 7 және одан көп баламен 74388 теңге көлемінде алады. Сондай-ақ отбасының әр мүшесіне шаққандағы орташа кірісі күнкөріс деңгейінің 70%-нан кем болса, онда оның атаулы әлеуметтік көмек алуына да мүмкіндік бар. Бұл көмек әрбір 3 ай сайын тағайындалып, 1 жылға дейін беріледі. Қосымша әлеуметтік жағдай төмен санаттағы отбасы балаларына әлеуметтік дорба қарастырылған. Онда оқу құрал жабдықтары, азық-түлік және гигиеналық тауарлар салынған. Әрі мектепте тегін тамақпен қамтылып, медициналық көмек те беріледі. Тіпті стоматологқа қаралуына да мүмкіндік жасалады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі есебіне қарағанда 343 мың отбасы көп балалы. Ақтау қаласында заңсыз қоқыс тасталған 81 аймақ анықталды. Мұны Қазақстан қарыш сапары ұлттық компаниясы жерсерігінің көмегі арқылы біліп берген. Қазір қала билігі рұқсатсыз полигондарды тазарту жұмыстарын жүргізуде. Алайда кейбір құрылыс компаниялары мен пәтер жөндеумен айналысатын тұрғындар қоқыстарды көрінген жерге тастауын тоқтатпай отыр. Бұл әсіресе жаңа аудандарда жиі кездеседі, дейді әкімдік өкілдері. Қоқысты дұрыс емес жерге тастайтын азаматтар мен компанияларды анықтау үшін арнайы желі ашылды. Яғни заң бұзушылықтарды көргендер болса, хабарласуын сұрайды. Ал олар анықталғаннан кейін айыппұл салынып, аттары бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланатын болады. Құмар ойындары нарығындағылар көлеңкелі бизнеске көшуді бастады. Сарапшылардың пікірінше бұған салаға қатысты салық ставкасының өсуі себеп болған. Бүгінде елімізде заңды жұмыс істеп келген мекемелердің жабылуы жиілепті. Мемлекеттік кірістер комитетінің дерегіне сүйенсек, жыл басынан ойын бизнесінен түскен салық та 28,7%-ға азайып отыр. Яғни өткен жылғы кірістің кем дегенде 1/4 жоқ. Аталмыш нарықтағы компаниялардың да жағдайлары мәз емес. Олардың 9 айдағы табысы өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге азайып, жалпы сомасы 9,7 миллиард теңгеге ғана табыс тапқан. Бұл соманың 74%-ы казино мен букмекерлік кеңселерге бай Алматы облысына тиесілі. Ал Қостанай, Павлодар, солтүстік Қазақстан және Түркістан облыстары бұл салада тақыр тиында көрмеген. Қаперде болса, салық төлеуден жалтарды және ақшалай қаржыны еліміздің шекарасынан заңсы шығарып келді деген күдікпен ұлттық қауіпсіздік комитеті Алим Сауда белгісімен танымал компанияның жұмысы тоқтатылғанын мәлімдеген болатын. Алайда букмекерлік кеңсенің сайты құмар қуған қазақстандықтардың қуанышына орай әлі әдеттегідей жұмыс істеп тұр. Мекеме әкімшілігі ресми сайттарында лицензия тоқтату жөніндегі сот шешімі заңды күшіне енбеген және бұл шешімге шағымданатындарды жөнде хабарландыру жарияланды. Алик Шпекбаев қос қолына сыйлық толы дорба ұстағандарды ұнататын шенеуніктерді абай болуға шақырды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет төрағасы түрлі сый алу этикаға жат дүние екенін тағы да ескертті. Бұл заңнаманы өрескелі бұзатынын нықтады. Шпекбаев Фейсбук парақшасында мемлекеттік аппараттың ашық бола түскенінде атап өткен. Жазуына қарағанда жұртпен кері байланыстың арқасында қоғам және үкімет арасындағы алшақтық жойылып жатыр. Пара беруге жаны құмарлардың қатары азаюда, деді сүйінші сұрады. Сонымен қатар аузына келгенін айтып, құйтырқы қылық жасайтын мемлекеттік қызметкерлердің саны айтарлықтай қысқарғанын зор мақтанышпен жеткізді.
Хабарымызды өзгеде ақпараттармен жалғастырамыз. Білім мен ғылымды дербес министрлік етіп бөлу қажет. Өткен аптада сенаторлар осындай бастама көтерді. Оған себеп болған ғылымның білімнің тасасында қалып қойғаны көрінеді. Шындығында солай ма, біз өз зерттеуімізді жүргізіп көрдік. Мына сызбаға қазір қарайтын болсаңыздар, әлем бойынша ғылым саласына ең көп қаржы жұмсайтын мемлекет ақ екен. Жалпы ғылымға арналған шығынның 28% бөледі. Екінші орында Қытай. Олар 20% ғылымның дамуына қаржы құяды. Одан кейін Еуроодақ елдері 19% және Жапония 10% ғылымға жұмсайды. Ал енді біздің елше, менің білімше, ғылымның дамуына жұмсалатын қаржы жалпы ішкі өнімнің небәрі 0,13% ғана құрайды. 1%-ға жетпейді де. Бар мәселе қаржының аз жұмсалуында ма, жоқ әлде ғалымдардың жетіспеушілігі ме? Оны Алматыдан тікелей байланысқа шығып тұрған ғалым, медицина ғылымдарының докторы, профессор Төрегелді Шармановтан біліп көрейік. Төрегелді аға, сәлеметсіз бе? Аға, сәлеметсіз бе? Сіздің ойыңызша біздің елде ғылымның дамуына не кедергі? Тыңдап тұрмын. Сәлеметсіз бе? Ғылымның дамуына, ғылымның бір жағын өзі көрсете алмағандығына, ғылым саласында жұмыс істейтіндер жеткілікті түрде қазіргі заманауи тәсілдеріне сай, соның тілектеріне, бағыттарына сай жұмыс істеу меніңше соншалықты былайша айтқанда адамды көкейді төсі жағдайын қозғайтындай бұршасы жоқ екен деп есептеймін. Сондықтан да ғылымға деген көзқарастың өзі соңғы кездерде азайып кеткендігі ғылымның, оған бөлінетін қаржының мысалы мардымсыз екеніне ғылым саласында жұмыс істейтін азаматтардың өздері де кінәлі деп санаймын. Бірақ қаражат болса жұмыс істейтін азаматтар да бар. Ғылымда мысалы құштарлық көрсететін азаматтарды көріп қалуға болады. Егер ауқымды түрде қаржы бөлінсе, ғылым саласында жұмыс істейтін адамдар табылады деп есептеймін. Қаражат мәселесі жеткіліксіз болуы, немесе мұғалім ғылым мен білімнің екеуінің қосылып, бірақ білім жағында көбірек мән беріп кету, ғылым жағында мысалы ынталықты азайтып тастағанның өзі немесе қаражатқа байланысты деп есептеймін. Қаражат өте аз жұмсалады. Дамыған елдерде мысалы Американы алып қарасаңдар, ғылымға деген қаржы өте жоғары дәрежеде. Сондықтан да біз сол алдыңғы қатарлы өркениетті елдерден үлгі алғымыз келсе, осы ең алдымен қаражатты түзетіп, соған талпыныста мысалы мүмкіншілікті жақсартсақ, ғылым саласы үлкен көрсеткішке жетер еді деген менің үмітім бар. Я осы орайда айта кетейін, жалпы 2019 жылы білім министрлігінің хабарлауынша 31,2 миллиард теңге бөлініпті, ал 2020 жылы 63 миллиард теңге жұмсалады деген болжам бар екен. Бірақ соның өзінде айтып жатқанымыздай қаржы жеткіліксіз. Аға, енді сіз сияқты әлемдік деңгейде не себепті қазіргі кезде ғалымдар жоқ? Қалай ойлайсыз? Өйткені бір жағынан біздерде ғылымға талпыныстың өзі жаңа қаражатқа байланысты азайып кетсе, ғылым бағытында жұмыс істейтін адамдардың мүмкіншіліктері, өз мүмкіншіліктері де төмен деп есептеймін. Өйткені қаржы бөлетіндей, жағдайға келтіретіндей, мысалы ауқымды жұмыс деп көрсете білсе, ол жұмысты мысалы жалпы практикамен айналыстырса, меніңше үлкен жетістіктер болады деймін. Біз мен өз салам, медицина саласында мен жалпы жұмыста теория жағын практикамен ұштастыра отырып еңбек етемін. Соның әсерінен менің мекемеме, өзім басқаратын ұйымға, тағамтану саласына осы биыл 290 миллион теңге қаржы бөлінетінін хабарлады. Меніңше ол өте үлкен мәселе. Біз жай ғана ғылым бағытында құрдан құр жұмыс істемейді. Мен материалдық деңгейді дәлелдетемін. Тек теория емес. Теорияны көрсете отырып, мысалы денсаулық жағдайы қандай екендігін, соған ғылымның мысалы саласында қандай мүмкіншілік туады денсаулық жақсару үшін. Ол теория. Мен теориядан гөрі практиканы көрем. Оның есесіне мен практикалық жолда мысалы тағамдар жасаймын. Кәусар деп аталынады бір тағамның түрі. Биенің сүтін алып келіп сол бағытқа жұмсадым. Сиырдың сүтінен жасалатын тағамдардың жағдайлары
соншалықты тартын демес. Өйткені сиыр сүтінде транс май қышқыл дейтін болады. Сиырдың сүтінің дәмі жағынан онамсыз келеді. Оны жақсарту үшін, дәмдіре кету үшін оған қант қосады. Қант қосу деген, транс май қышқыл деген. Ол ғылыми жаңалықтарыңызды жақсы білем, және әлем бойынша қазір ол жұмыс істеп жатыр, е, бірнеше жобаңыз. Десе де қазіргі кезде біздің елден енді сіз сияқты шығып жатқандар өте аз. Енді сіздің ойыңызша, жаңа бір сөзіңізде айтып өттіңіз, білім мен ғылым білімнің тасасында қалып қойып жатқан сияқты деп. Демек екеуін бөлген дұрыс па, білім мен ғылымды? Екеуін дербес екі министрлік қылып едіп. Егер оған тепе-теңдік болу үшін, мысалы, мен бір кезде ойлағам, екі министрлікті бірге болған бұлай бірінші бетте дұрыс сияқты да, ал бұлай жеке бөлсе, өзіне жеке қаражат бөлсе, мысалы, білімнің тасасында қалмайтындай жеке дара етіп жүрген, мен үшін өте дұрыс бақыт деп есептеймін. Ғылымды жеке бөліп, өзіне тиісті қаражатты бөліп, одан тікелей сұрауға болады, мысалы. Сұраныс білдіруге жауапты бересің сен. Бұл қаржы бөлінді, осы қаржылы қалай жұмсаватсың, не жаңалық аштың деген сияқты. Сонда ғана, мысалы, Арман қарта даму жағдайы жақсарар деген үміттемін. Ал екеуін бірігіп, білімнің тасасында қалып қойып жүрген осы уақытқа шейін. Ғылым еш уақытта дамымайды. Білімнің саласында қалмау керек тасасында. Ол жеке дара өз бағытымен жүріп жұмыс істеу керек. Бірақ байланыс біліммен тығыз болу керек. Ол білім мен денсаулық саласында да сол сияқты. Басқа бағыттардың бәрінде де ғылым саласы өзінің мүмкіншілігін арттыра көрсете дәлелдей білу деп есептеймін. Ол салада жұмыс істеген азаматтарға бейім болу керек. Жаңағыда әрбір. Мен қазіргі кезде көңілім толмайды. Қазір көңіл толмағандықтан шығарсын, бұны жеке дара бөліп, оған жеке қаражат беріп, сосын сұраныстық білдірсе, не жаңалық аштың? Жаңалығыңды халықтың алдында ашып жайып тыста. Ол, мысалы, біреудің көлеңкесінде қалып болмайтындай болса, ол менімше мүмкіндік туса, ғылым саласы дамыр еді деймін. Аға, сұхбатыңызға көп рахмет. Біз бұл тақырыпты одан әрі студия қонағымен қазір жалғастырамыз. Сондықтан егер пікір білдіріп отырам десеңіз, бізбен байланыста болыңыз, арасында өзіңізге сауал қоюымыз әбден мүмкін. Құрметті көрермендер, дәл қазір енді жас ғалымдардың үлес салмағын көбейтуге біздің елде не кедергі деген сұраққа жауап іздейміз. Ол үшін студия қонағымен пікірімізді, сұхбатымызды одан әрі жалғастырайық. Сәлеметсіз бе, арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Студиямызда Лаура Харабасова, философия ғылымдарының докторы, Назарбаев университеті жоғары білім беру мектебінің постдокторанты және жас ғалымдар альянсының мүшесі. Арнамызға тағы да қош келдіңіз дейміз. Енді ағамыз жаңа айтып отыр ғой, жас ғалымдарға расымен талпынысына көңілім толмайды деп. Неге деп ойлайсыз? Расымен жас ғалымдардың талпынысы төмен бе? Енді бұл жерде бір адамның пікірі, иә, бір адамның пікіріне қарап біз жалпылай алмаймыз. Жалпы Қазақстанға, жалпы Қазақстанның барлық жас ғылымдарына. Әрине, біз алдымыздағы осындай Төрегелді ағай сияқты аға буын өкілдерінің салып кеткен жолын, дәстүрін барлығын сыйлаймыз. Мүмкін толмай жатса, ол барлық жас ғалымдарды танымай жатқан болар. Мүмкін шынымен де сол көңілі толмай жатқандықтың, сол олқылықтың орнын толтыру үшін біз осыдан бір жыл бұрын жас ғалымдар альянсын құрды 2018 жылдың сәуір айында. Бұл шетелдік түрлі жоғары оқу орындарын аяқтап келген докторантура мамандығын түрлі ғылым салаларының өкілдері болып табылатын көптеген жастардың басын қосқан ерікті өзін өзі басқаратын бірақ табыс табуға көздемеген ұйым болып табылады. Қанша ғылым бар? Қазір енді 200-ден астам ғылым бар. Бастапқыда біз көбіне Назарбаев университеттің жас ғалымдарына сүйенсек, қазір уже біз географиялық жағынан Қазақстанның көптеген аймақтарының басын қосып отырмыз. Жас мөлшерлері неше жасқа? Жас мөлшерлері көбіне 40 жасқа дейінгі. Демек 40 жасқа дейінгі жастар сонда жас ғалым болып саналады ма? Иә. Қазақстанда қабылданған негізгі жағдай нормативтік талаптар бойынша бізде қазір 40 жасқа дейінгі жастар бұл жас ғалымдар болып есептеледі. Ал әлемдік негізгі классификацияға келетін болсақ, халықаралық стандарттар бойынша бұл жасқа негізі тәуелді емес. Жас ғалым дегеніміз бұл докторантура мамандығын бітіріп доктор дәрежесін алғаннан кейін сол 10 жыл бола ма, 5 жыл бола ма, сол өзінің карьерасын бастау жолындағы ғалымдарды негізі жас ғалымдар деп атайды. Менің білімше енді Қазақстанда 35 жасқа дейінгі 7000-нан аса ғалым бар екен. Бұл елдегі 22000-нан аса ғалымның 32%. 32% деген былай қарап отырсақ, енді бір жағынан
соншақты аз емес сияқты. Бірақ бұл ғалымдардың неге танылмай жатыр деген сауалға келетін болсақ, мүмкін олардың ғылыми жұмыстары аса бір халыққа қажет емес шығар. Енді мүмкін бұған жауап беру үшін бұл сұраққа мен өзім танитын ғалымдардың еңбектері жөнінде, өзім танитын ғалымдардың тәжірибесі бойынша, өзім бойынша жауап беріп көрейін. Негізі ғылым деген бір сондай сала көп жағдайда танымалдылыққа ие бола бермейді. Барлық халық немесе барлық қоғам мысалы әншілерге, жұлдыздарға, спортшыларға қызығушылық танытқан сияқты. Ғалымдарға қызығушылық үнемі таныта бермейді. Неге? Бұл біріншіден мүмкін менің ойымша көптеген ғылыми жұмыстардың тым ғылыми тілде жазылуы, көп қарапайым бұқараға таныс түсінікті болмауы да әсер етуі мүмкін. Екіншіден бұның бір ұшын жауапкершілікті мен өзімізге де алғым келеді. Көп жағдайда біз жасаған ғылыми зерттеу жұмыстарының нәтижелері ол сол күйінде оны бұқараға беруге болмайды. Көбіне ғылыми жұмыстың нәтижелерін толық түсінікті көпшілікке қызықты жолмен беруге тиістіміз. Мысалға біз ғылыми зерттеудің жұмыстарының көбіне нәтижелерін ғылыми журналдарда жариялаймыз ғой, бірақ одан бөлек policy brief дегендер болады, саясаткерлерге арналған ұсыныстар, қарапайым халыққа арналған ұсыныстар. Негізі менің өзімнің салам бұл білім беру саласы. Біз мұғалімдерге арнап нақты ұсыныстар, нұсқаулықтар жасайтын болсақ, ата-аналарға, оқушыларға мүмкін сол кезде біздің де танымалдылығымыз, жұмысымыздың маңыздылығы көрнекті болар ма еді. Мысалы өзіңіз қандай ғылыми жаңалық аштыңыз? Енді біз ғылыми жаңалық деген сөз менің ойымша нақты ғылымдардан келген сияқты. Мен әлеуметтік ғылымдардың өкілімін. Енді ондай бір қатты ғылыми жаңалық деген біз терминді ондай қолдана бермейміз, бірақ менің жұмысым бұл Қазақстандағы ең бірінші жұмыс. Бұл үш тілділік білім беруді енгізген жағдайдағы педагогика. Яғни қандай жолмен жаратылыстану ғылымының пәндерін ағылшынша оқытуға болады. Ең бірінші мен осы диссертациямды жүргізгенде Назарбаев зияткерлік мектептеріндегі мұғалімдердің тәжірибесіне сүйеніп жасадым. Ал биыл болса енді көпшілік осы үш тілде білім беру саясаты қазір жалпы білім беретін мектептерге еніп жатыр ғой, биыл 153 мектептен бастап жатыр. Енді мен биыл сол қарапайым мұғалімдердің мектебіне көштім. Менің жұмысымның бұл маңыздылығы, негізі біз реформа туралы айтқан кезде, саясат туралы айтқан кезде көбіне министрліктің өкілдерінің, саясаткерлердің жаңа статистикасына қарап сүйенеміз. Барлығы керемет болып жатқан сияқты. Мысалға біз 11 мыңнан астам мұғалімді оқыттық дейміз ағылшын тіліне. Оның 6 мыңнан астамы айлығына үстеме ақы алды дейміз. Бірақ ол цифрлардың артында не жатыр, ол сандардың? Ол мұғалімдер қалай өздерін сезініп жатыр? Олар дайын ба моральдық тұрғыдан? Олар сыныпта өздерін қалай ұстайды? Ағылшын тілін білмеуінің себебінен қандай оларда барьерлер болып жатыр? Қандай психологиялық толқыныстар болып жатыр? Демек сіздің жобаңыз осы сұрақтарға жауап береді, иә? Ол бірақ біздің елімізде ғана жұмыс істейді ғой, иә? Әлемдік деңгейде мысалы үш тілділік саясаты ма? Жоқ, бұл тек қана біздің елімізде ғана емес, әлем бойынша негізі екі тілділік, көп тілділік деген ұғым бар. Үш тілділік біздің моделіміз көбіне мына Люксембургке, Еуропадағы мектептерге, сонымен қатар Баск деген ел бар, кішкентай ғана Испанияның құрамында сол елдің, және Азияда Бруней деген ел бар, сол елдерде нағыз үш тілділік жүйесі енгізілген. Демек сіздің мына жобаңызды мысалы шетелге алып барып ұсынатын болса, ол қабылданады, сол жерде жұмыс істейді, иә? Біздің негізі осы менің тақырыбымда ерекшелігі сода, қазір мен ғылыми журналдарда халықаралық жариялап жүрмін, ізденістерімді, нәтижелерімді. Негізі Қазақстанға қызығушылық өте үлкен, өйткені біздің кейсіміздей кейс негізі көп елдерде жоқ. Біздікі ерекше кейс, үш тілділік. Иә, осы ретте бір нәрсе айта кетейінші. Мысалы қазақстандықтарға қызығушылық көп деп жатырсыз. Менің білуімше жуырда мысалы Қарағандыда, иә, мектеп оқушысы электр энергиясын үнемдеудің бір жаңа жобасын ойлап шығарды. Алматыда жүрек ауруының алдын алудың бір тағы ешкімде жоқ бір тың жобасы әзірленді, тағы да оны дайындаған мектеп оқушысы. Бірақ оны қарап отырсақ, мысалы шетелдіктер алып кетіп жатыр. Бірін Ресей өзіне алды, екіншісін мысалы Түркия оларға қолқа салып жатыр. Не себепті өзімізде ол жүзеге асырылмайды деген сұрақ туындайды? Менің ойымша негізі бұл, иә, біздің елімізде осындай жас ғалымдардың зерттеулерін ынталандыруға бағытталған мүмкін белгілі бір механизмдердің болмауынан болса керек. Тағы да мен жас ғалымдар альянсы туралы айта кетейін. Біз осы жылы FRIP деген бағдарлама ашты. Бұл бакалавриат, магистратура мамандықтарында әлі де болса оқып жатқан бағдарламаларында болашақтағы жас ғалымдардың зерттеу әлеуетін, инновациялық әлеуетін ынталандыруға бағытталған. Әрбір жобаның құны 1 миллионға дейін
біз қаржыландыра аламыз. Яғни әр жас, жаңағы жас ғалым, болашақ ғалым өзінің жобасын таныстырады, оның маңыздылығын, зерттеу әдістерін көрсеткеннен кейін әділ, ашық жолмен оларға 1 миллионға дейінгі қаржы әрі қарай сол зерттеу жұмысын әрі қарай айналысуға беріледі. Осындай бір біздің кішкене ғана тәжірибеміз, иә, елдің көлемінде қабылданса, министрлік тарапынан қабылданса, онда бұл әрине үлкен бір жақсы. Қызығушылық бар ма жастар тарапынан? Қызығушылық бар. Енді мен мынадай жағдайды айта кеткім келеді. Жас ғалымдар альянсын құрған кезде біз Қазақстанда шындығы керек, қазір ғылымның абыройы төмендеп кетті деп айтуға болады. Бұл өте тартымды, қызық сала болмай қалды көп жылдардан бері. Жаңағы ағайымыз айтып кеткендей, төрегелді бұл қаржыландыруға да алып келеді. Қаржы жоқ жерде бәсеке жоқ, бәсеке жоқ жерде тартымдылық жоқ, қызығушылық жоқ. Солай бізде көбіне ғалым деген кім деген кезде шындығы керек көпшілігіміздің көзімізге бір шаршаған, көңілсіз, материалдық жағдайы төмен адам елестейді. Осы жас ғалымдар альянсының бізде бір жұмысымыздың бағыты, біз осы ғылымға деген жастардың біздің артымыздан еріп келе жатқан інілеріміздің, сіңілілеріміздің қызығушылығын тоғызу арқылы ғылымды насихаттау. Яғни біз көрсеткіміз келеді, ғалым дегеніміз бұл жас, ерік жігері мол, ашық, біліммен бөлісуге дайын, әдемі деген сияқты осындай тартымды бір сала бола алатындығын. Біз сұрайды, жас ғалымдар шынымен жас ғалымға, ғылымға қызығушылық бар ма, жоқ па деген сұрақты көрермендерімізге де қойған едік. Олардың жауабын қазір бірге тыңдайық. Ғалым болғыңыз келе ме және қандай жаңалық ашар едіңіз деген сауал қойған едік. Егер де мен ғалым болсам, онда мен өткенге оралатын шкафты ойлап табар едім. Мысалға мен кез келген үйге кіріп шкафтың ішіне тұрсам, және де қай жылы және қай жерге қай жылға және қай жерге баратынымды ойласам, сол жерде бірнеше секундтан кейін болар едім. Егер де мен болашақта ғалым болып, өз жаңалығымды ашар болсам, онда көзге түсетін линза шығарар едім. Қазіргі кезде көптеген линзалардың бары анық, алайда бұл линзаның ерекшелігі, біз осы линза кию арқылы көптеген мағлұматтарды өз көзімізбен көре аламыз. Ғалым болған жағдайда мен жаңа бір дәрі ойлап табатын едім. Ол дәріні ішкен адамның қолына, яғни күш беріледі, ол өзінің қалаған нәрсесін істей алады. Мысалға өздерді қатырып қойға деген сияқты бір супер күш беруге берілетін ол дәрі ойлап табатын едім. Мен егер ашатын болсам, мысалға ашкі бірден интернетке шығады, ол өте адамдарға пайдасы көп болады. IT мамандығын таңдаймын. Себебі Қазақстанымызды одан әрмен дамытып, көркеюіне өз үлесімді қоссам деймін. Мен егер болашақта ғалым болып жатсам, астрономия саласындағы ғалым болатын едім. Себебі астрономия саласындағы саласының ғалымы қазіргі кезде сұранысқа ие болып тұр. Көптеген ғалымдар қазіргі кезде астрономия ғылымын зерттеп, оның түпкір кіндігіне дейін жетеді. Өз елінің мақтанышы болатын едім. Егер химия пәнінен ғалым болатын болсам, бір қоспадан екінші қоспаға қосып, мұнай, газ секілді заттарды шығаратын едім. Жасуша процесіндегі бүкіл қырсырларды ашатын едім. Яғни жасуша өзінің энергиясын қайда жұмсайды, ақуызды қалай түзеді және оны қайда бөледі деген секілді мәселелерді қозғағым келеді. Қарап отырсақ, жастардың белсенділігі тура керемет екен, маған ұнап отыр. Не бір жаңалықтарды ашуға талпынысы бар екені көрініп тұр. Бұл жерде енді бір сәл уақыт өткеннен кейін біздің елімізде де ғылым саласы қарқын алады деген бір үміт ұялайды екен. Жалпы енді десе де, бұл жұмысты одан әрі жандандыру үшін, қандай жұмыстар нақты атқару керек? Сіздерге мысалы қандай тараптан бір көмек қажет? Енді осы жақын арада мен OECD деген ұйым бар, Еуропа экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы деген, әр елге зерттеудің саласына, білім саласына шолу жасайды. Сол осы ынтымақтастық ұйымының инновациялық саясатқа шолу деген Қазақстанға шолу жасаған құжатының барлығын өткенде қарап отырсам, шынымен де дұрыс айтқан, бізде мына кеңес үкіметі ыдыраған кезде Қазақстан өте жақсы дамыған, негізі берік, бірақ екіге бөлініп кеткен, өз алдына бөлек білім және ғылым жүйесін мұраға қалдырып алды дейді. Бұның көптеген салдары болды. Өйткені білім тек қана жоғары оқу орындары ғана жауапты сияқты болып қалды.
ал ғылым тек қана ғылыми зерттеу институттарының жұмысы сияқты болып қалды. Негізі екеуі бірге жүретін, бөліп қарауға келмейтін негізі компонент бірге жүруге тиісті. Және бұл осы бөлініп кету қаржыландырудың да бөлініп кетуіне алып келді. Өйткені жоғарғы оқу орындары тек қана білімге жауапты болғандай болғаннан кейін оларға қаржы қарастырылған жоқ та, көбіне басқа ұйымдарға берілді. Енді қазіргі уақытта біздің көптеген ғалымдар осы жоғарғы оқу орындарында болсын, олар тек қана гранттық қаржыландыруға тәуелді. Ал гранттық қаржыландыру мемлекеттік тарапынан ол оған сенім жоқ, сен жыл сайын аласың ба, алмайсың ба, иә? Немесе ол жерде ашықтық болмауы мүмкін. Өте үлкен мәселе ашықтық, жемқорлық мәселесі, транспаренттіліктің болмауына байланысты көптеген мықты ғалымдар ғылыми жұмысы мықты бола тұра, олар көп жағдайда осы конкурстық қаржыны тіпті ала алмай да қалады. Әрине бұл ғалымдарды ғылым саласында ұзақ уақыт мерзімде ұстап тұруға үлкен кедергі келтіреді. Иә, бұл мәселені мысалы қоғам белсенділері былай деп айтқан еді, ғылым саласын жемқорлық жайлаған деп. Өйткені ғылым комитеті ғылымға екі қайнаса сорпасы қосылмайтын адамдарға қазына қаржысын таратқан деген ақпаратты біз бұған дейін арнайы бір сюжетті дайындап берген болатынбыз. Содан қазір үзінді келтірсек, мына жерде Мырзантай Жақып деген Гумилев атындағы университеттің профессоры соның пікірін бірге білейік қазір. Иә, Мырзантай Жақыптың пікірін білейік. Докторанттарды былай дайындайық, магистранттарды былай дайындайық деп ұсынамыз. Ал ол жасыратын ештеңе жоқ. Мен бұл жерде ашық айтамын, ғылым комитетінің бұрынғы басшысынан кім туысқаны, кім ол кісімен жақсы қарым қатынаста, сол кісілер, біз білеміз ғой бір бірімізді, сол кісілер алады, балы төмен болса да солар алады. Мысалы үшін университеттің басшылары алады. Бір жылдың ішінде біздің жазылған мақаламызды жинап алады да, міне біз ғылыми жұмыс атқардық деп университетке бөлінген, ғылымға бөлінген жаңағы қаражатты ақтау үшін ұсынады. Бұл жерде жемқорлық жатыр дейсіз ба? Мен ойлаймын, бұл жерде жемқорлық жатыр. Осы арада Төрегелді ағаның пікірін білсем деп отырмын. Төрегелді аға, сіз байланыстасыз ба? Знаешь, что вы хотите сказать? Они мне пока ответа не дают. Жемқорлық саласы, білім және ғылым саласында жемқорлық жайлаған дегенді айтып жатырғанбыз. Сіз бұнымен келісесіз бе? Мысалы, қазынадан бөлінетін гранттық негіздегі қаржылар көбінесе туған туыстарға беріліп кетіп жатады, немесе таныс тамырларға дейді. Төрегелді аға? Менен сұрап отырсыз ба? Төрегелді аға, я сізден сұрап отырмыз. Ғылым саласына бөлінген қаражаттың барлығы талан таражға кетіп жатыр. Тікелей өзінің мүмкіншілігі барын салыстырма түрде біріне бірі, мысалы жан жағдайда кімнің жұмысы дәлелдеме жағынан анық, соларға бөлу керек. Мысалы олай жоқ. Қазір ғылым саласына бөлінетін қаражатты қалай болса солай жұмсап кетіп жатқанына мен көзім толығына жетті. Сондықтан да мына коррупция деген пәле ғылымда да білімде де жайлап алған өте қауіпті дүние. Мен оны осы жөнінде айтқан пікірлерге толығынан қосыламын. Ал енді бір айтайын дегенім менің, қазір ғылыммен айналысқанда бір жақты қалмау керек. Тіл мәселесі алдын қатарға шығу керек. Дүние жүзінде жаңалықта шығып жатса, технологияда жетістіктердің көпшілігі ағылшын тіліне байланысты. Сондықтан да 92% бүкіл дүние жүзінің ғалымдарының ағылшын тілінде сөйлейді адамдар. А біз ағылшын тілін көптеп мысалы игере алмай жатырмыз. Осы жерде кешігіп кешігу деп қаламыз. Мысалы бір ай, екі ай кеш болды деген сөз ол қалымша былайша жетістікке ие бола алмайды деген көрініс. Сондықтан да қазір ортақ тіл, дүниежүзілік тіліне айналған ағылшын тіліне кәдімгі құштарлық көбеюі керек. Осы уақытта қайтсекте біз орыс тілін сыйлаймыз, бірақ орыс тілінің шеңберінде қалу деген ол артта қалумен бірдей. Сондықтан да қазір олдан қашықтап тікелей дүниежүзіне ортақ білім ағылшын тілін үйрену керек деп есептеймін. Осыған ғалымдарға құштарлық пайда болсын. Ағылшын тілін білмей біз еш уақытта ешқайда жылжымаймыз. Төрегелді аға, пікіріңіз орынды, көп рахмет сізге. Енді бұл жерде расымен иә, жемқорлық жайлаған жерде алға жылжуда болмайды. Расымен бұл жерде енді әркім өзінен бастау керек сияқты. Мысалы сіздердің альянстарыңыз, иә, қазір 200-ден астам адам бар деп отырсыз. Ашықтық қамтамасыз етілген бе?
толықтай. Бізде ашықтық, демократиялық принциптер және бір қызығы. Бізде альянсқа кіру үшін мүше болуын алында бір жарғымен танысасың. Және белгілі бір, сонда біз, сол жерде бізде бір құжат тұр, академиялық адалдылық негіздері деген. Альянсқа кірген кезде, әрбір оған қатысушы міндетті түрде альянс ұстанатын академиялық адалдық принциптерін бөлісуге ұстануға тиіс. Енді жасырын емес, қазір бізде қаржы деп айтамыз, ол бір мәселе, бірақ қаржыдан бөлек бізде Қазақстанның ғылым жүйесінде академиялық адалдық принциптері де толықтай қамтамасыз етілмеген. Соңғы сұрақ болсын. Сіз өзіңіз ғылым мен білімнің бөлек дербес министрлік болғанын қалай қарайсыз? Енді өте қызықты сұрақ, я жаңа мен осының алдында айтып кеттім. Онсыз да бізде ғылым мен білім бөлініп кеткен, өз алдына екі жүйе болып деп. Біріктірген, екеуін бөлген жағдайда әрине мүмкін кадрлық жағынан қамтамасыз ету жақсы болар ма еді, қаржылық жағынан көбірек маңыз берілер ме еді. Өйткені бізде былай ғой, бір министр сол екеуіне де жауап береді, бір вице-министр екеуіне де жауап береді. Мүмкін басқа адамдар болса көбірек мүмкіндік болар еді. Бірақ бұл жерде атап өтетін жайт бар, екеуін бөлген жағдайда менің ойымша екі министрліктің арасында байланыс өте тығыз, өте горизонтальды, өте жақсы болуға тиіс. Өйткені егер бір-бірінің арасында байланыс болмаса, ол онсыз да бөлініп кеткен білім беру мен ғылым беру жүйесін екі жаққа бөліп жібереді. Бұл өте қауіпті. Студиямызға келіп пікір білдіргеніңізге көп рахмет. Ашатын жаңалықтарыңыз көп болсын. Рахмет, әумин. Аман болыңыз. Құрметті көрермендер, біз жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Кезек әлем ақпараттарында, онымен әріптесім Қайырбек Жайлыбегін таныстыруға әзір. Қайырбек, қайырлы күн. Амансыз ба, жан? Шартараптан түскен қандай ақпараттарың бар? Маңызды ақпараттар өте көп, солардың негізгілеріне тоқталсам. Үндістан астанасы Нью-Делиде орналасқан фабрикада өрт болып, 43 адам қаза тапты, тағы 16 азамат күйік шалған. Бірнеше тұрғын улы газбен уланып қалыпты. Олардың барлығы ауруханаға жатқызылды. Дәрігерлердің айтуынша, зардап шеккендердің жағдайы қазір тұрақты. Үндістанның премьер-министрі Нарендра Моди қаза тапқандардың отбасыларына көңіл айтты. Сонымен қатар, өрт кезінде жарақат алғандарға тез арада сауығып кетуін тіледі. Өрттің шығу себебі әзірге анықталған жоқ. Жаңа Зеландияның оңтүстігі су астында қалды. Нөсер жауынан кейін жергілікті өзендер арнасынан асып байланыс тоқтады. Қазір осы аймақта сел жүріп жатыр. Егістік алқаптары мен автожолдар шайылып кетті. Электр желілері үзілген, жарық жоқ. Әуе рейстері тоқтатылды. Салдарынан 1000-нан аса жиһанкез діттеген жеріне жете алмай әуежайда жіпсіз байланып отыр. Бүгін Парижде Норманд саммиті басталады. 3 жылдан соң қайта бас қосуға уағдаласқан Германия мен Франция жетекшілері Ресей және Украина арасындағы мәселелерді шешуге атсалысады. Путин мен Зеленскийдің алғашқы кездесуінде қамауға алынған тұтқындарды босату, оккупацияланған аумақтардан қарулы күштерді шығару және онда жергілікті сайлау өткізу талаптары талқылануы тиіс. Киевке жиналған жұрт Украинаның тілеуін тілеуге келді. Осы жолы Зеленский сайлау алдында берген уәдесін орындап, Донбасста тыныштық орнаса жақсы дегенмен ол Ресейдің ығына жығылады деп алаңдайтындар да жоқ емес. Әлеуметтанушылар жүргізген зерттеу нәтижесі респонденттердің 73,2%-ның Донбасқа ерекше мәртебе бергенін қаламайтын көрсетті. Сондай-ақ олардың 63%-ы Украина әскеріне қарсы шыққандарға рақымшылық жасауды қолдамайды. Я хочу сказать, что мы на этом Майдане. Осында Украин делегациясына сәттілік тілеу үшін келдік. Женіске жететінімізге сенеміз. Ешкім жаза баспаса екен. Украин батырлары 300 жыл бой азаттық үшін арпалысты. Ресей агрессиясына қарсы 5 жыл күрестік. Біздің күшіміз бірлікте. Бұл уақытта Лукашенко Ресеймен интеграцияға арналған жол картасын талқылады. Беларусь оппозициясы билікке қарсы көтеріліп, бұл тәуелсіздіктен айырылудың алғашқы қадамы деп шулап жатыр. Оккупацияға жол жоқ деп айғайға басқан беларусьтар бұл кездесудің соңы Беларусьтің Ресей құрамына қосылуымен аяқталуы мүмкін дейді. 25 жыл бойы Ресейде несие және энергетика саласын дамыту үшін субсидия алып келген ел өткен жылдан бері алыс-берісті азайтты. Кремль салық саясатын өзгерткелі бері беларусьтардың шығыны жылына 100 миллион доллардан асып кетті. Енді олар осы үшін өтемақы алғысы келеді. Алайда Ресей Беларусь субсидиясының өзі миллиард долларды қажет етеді деп одан бас тартқан. Енді экономикалық интеграция жоспарын бекіткісі келетін Лукашенко біраз инвестициялық жобаларды жүзеге асырып, газды тиімді жолмен алуды көздеп отыр. Бірақ сарапшылар егер Путин билікте қалса, мұның соңы дербестікпен қоштасумен
аяқталады дейді. Біз екел арасын жақындатудың барлық амалын жасаймыз. Ең алдымен экономикаға мән береміз. Әлеуметтік салада өзекті. Халық осы интеграцияның маңызын сезінуі тиіс. Гонконгте 800 мың адам шеруге шығып, Қытай басқыншылығын тоқтатуды және жаздан бері қамауға алынған 6 мың белсендінің бостандыққа шығуын талап етті. Еркіндік үшін күрес деп ұрандатқан жастар қаржы орталығындағы күре жолдарды жауып тастады. Олар кеш бата Қытай банкінің кіре берісіне билікке қарсы үндеуінде жазып үлгерді. Жалпы саны 7 миллион 400 мың болатын гонконгтықтар 1997 жылдан бері бір ел екі жүйе деген саясатпен Қытайдың қарамағында. Соңғы кездері Бейжің тарапынан қысым күшейген соң, халық әлем назарын өздеріне аудару үшін 3 ай бойы 9 мыңнан аса шеру өткізді. Салдарынан көлік қатынасы тоқтап, қоғамдық орындардың жұмысы тоқтады. Осыдан ығыры шыққан жергілікті халық айғайды қойып, мәселені заңмен реттеу керек дейді. Гонконгте тыныштық орнату үшін заңға сәйкес әрекет етуіміз қажет. Жастар жауапкершілікті сезініп, қоғамға келтірген залалды өтеуі тиіс. Гонконг Қытайдың бір бөлігі. Біз осыны түсінуіміз керек. Солтүстік Корея ядролық қарудан бас тартпаса, Ким Чен Ын барынан айырылады. Трамп Твиттер арқылы осындай мәлімдеме жасады. Ақшқа кәрістердің қайта-қайта сынақ өткізіп жатқаны ұнамайды. Оған НАТО, Қытай, Ресей және Жапонияда қарсы деп жазды ағы жетекшісі. Естеріңізде болса, Трамп пен Ким Чен Ын Сингапурде кездесіп, Корея түбегін ядролық қарудан азат ету туралы келісімге қол қойған. Содан кейін біраз сынақ алаңдары жойылғанмен, кейін бұл елде бірнеше зымыран ұшырылды. Кәрістер ақш санкцияны жоймаса, ешқандай келісімге келмейтінін, ядролық қарудан да бас тартпайтынын хабарлады. Егер қажет болса, шамамыз дәл қазір ұрысты бастап, кешке таман женісті тойлауға жетеді. Бірақ мәселені дипломаттар арқылы шешуіміз керек. Қазір Помпео мен тығыз жұмыс істеп жатырмыз. Келіссөз жүргізуге дайынбыз. Келесі жылы мұнай бағасы көтеріледі. Goldman сарапшылары егер өндіріс көлемі шектелсе, Brent-тің баррелі 63 доллар болады. Оған OPEC-тің 90 жылдардағы стратегияны қайта қолдануы себеп деп отыр. Енді шикізатты экспорттаушы ұйым нарықта ұзақ мерзімге арналған тепе-теңдікті орнатуды емес, жедел тасымал жасауды басшылыққа алады. Ақпан айындағы келісім шартта бренд маркалы өнімнің барелі 64 доллардан асады. WTI-дікі 59-қа жуық. Goldman сарапшылары оған өндірісті келесі жылы тәулігіне 500 мың барелге дейін шектеу туралы ақпарат әсер етті дейді. OPEC наурыз айына дейін келісім талаптарын сақтауға уәде берді. Мұнай өндіруші елдер стратегиясын өзгертті. 30 жыл бұрынғы бағытына көшкен картель енді нарықты реттеу үшін қысқа мерзімді жоспарларды ғана жүзеге асырады. Себебі келесі жылдан бастап шикі мұнай нарығына қысым күшейеді. Goldman сарапшыларының мәлімдеуі Сауд Арабиясы осы айда күніне 9,9 миллион баррель шикізат өндірген. Ресейдікі 10,5 миллион. Ирак 3-ші орынға шықты. Бұл елдегі көлем өткен айдың қорытындысы бойынша тәулігіне 4 миллион 600 мыңға жетті. IPO-ды жүзеге асырған корольдіктің ендігі шешімі қандай боларын уақыт көрсетеді. Бағаны ұстап тұру үшін оларда өндірісті шектейтіні сөзсіз. Дәл осындай жағдай 80-ші жылдар болған. Сол кезде Сауд Арабиясының әлемдік нарықтағы үлесі 3 есе азайған еді. Әлемдегі оқиғалар әзірге осындай ақпараттармен есте қалмақ. Айжан, тізгінді өзіңізге қайтардым. Рахмет, Қайырбек. Елден тағы да бір-екі ақпар. Елімізде тікелей халықаралық рейстердің саны артады. Мемлекет басшысының тапсырмасымен енгізілген ашық аспан режимі аясында бірқатар елмен әуе қатынасы орнатылды. Бұл туралы Азаматтық авиация комитетіндегілер хабарлады. Осы орайда еліміздің 11 әуежайында түрік әуе компанияларына қойылған шектеулер алынып тасталды. Сондай-ақ Ақтау мен Қостанайдан ұшатын тұрақты рейс ашу жоспарлануда. Түркістанда салынып жатқан әуежай қолдануға берілгеннен кейін Стамбулға бағыт ашылмақ. Сонымен қатар Қазақстанға Малайзия, Австрия мен әуе қатынасын кеңейту бойынша уағдаластықтарға қол жеткізілді.
Алдағы мереке күндеріне қосымша вагондар қосылады. Осы жылдың 8-ші желтоқсанынан бастап, 4 ірі бағыт бойынша қосымша поездар жүре бастады. Олар Нұр-Султан, Түркістан, Алматы-Шымкент, Алматы-Түркістан және Батысқа қатынайтын бағыттары. Сондай-ақ жолаушылар вагонының санын арттырылмаққа жолаушылар тасымалы ресми өкілі Диас Ахмет Шәріптің айтуынша, билет тапшылығы вагон жетіспеушілігінен туындайды. Екінші үлкені мәселе алыпсатарлары. Өздеріңіз білетіндей бұл мәселе бізде бар, біз оны мойындаймыз, деді ол. Алыпсатарлары көбіне өзіне немесе 3-4 адамға сатып алады да, билет іздеп жүрген адамдарға 5-10 есе қымбат сатады. Бірінші шілдеден бастап жаңа жүйе енгізілді. Бұл алыпсатарларға бөгет болады, дейді Диас Ахмет Шәріп. Билет бағасы өзгермейді, тек қана мына жаңа жылда жаңағы динамикалық тарифтік басқару бағдарламасы бойынша коммерциялық бағыттарға билеттің бағасы өсуі мүмкін. Күні жақындаған сайын билет аз қалады, ал әлеуметтік маңызды пойыздарға билеттің бағасы тек қана 25%-ға ғана өседі, одан артық көтерілмейді. Хабарымыздың соңында әдеттегідей спорт жаңалықтары, онымен әріптесім Самат Қанағатов таныстыруға әзір. Самат, қайырлы күн. Қайырлы күн, Айжан. Бүгін Барыс командасы Авангард клубына қонаққа барады екен. Бұл ойында жеңіске жету мүмкіндігіміз бар ма? Иә, Авангард командасы Барыс клубымен бірігіп шығыс конференциясында дәл осы бәсекелестердің бірі алғашқы екінші орын үшін талас жүргізуде. Иә, қонақта ойын оңай болмайтын түсінікті, дегенмен кеше Авангард командасы Азулы Ақбарыс клубының алдына өтіп кеткен, яғни бүгін Андрей Скабыкин шәкірттері қазақстандық жанкүйерлерді қуанту үшін барын салады деп сенеміз. Сөз өзіңізде. Рахмет. Нұр-Султан қаласында каратэ бұл жеңістен кейін 50% ғана Авангард командасы шығыс конференциясындағы екінші орнын сақтап қалды. Қатер өткен ойындарға келсек, Нефтехимик клубы Салават Юлаев командасына жол берсе, Северсталь өз алаңында Локомотив хоккейшілеріне ұтылып қалды. Мендегі ақпаратты легі осындай болды. Айжан, сөз кезегі өзіңде. Рахмет. Спорттан мені де бір ақпар бар, ауылдағы ағайын қазақ күресінен айырылудың азақ алдында тұр. Мұнда бапкерлерге тиісті жағдай жасалмаған, тіпті жаттығатын қарапайым бос кілемдерде жоқ. Біздің телеарнаға эксклюзивті сұхбат берген халықаралық қазақ күресі федерациясының бас хатшы кеңесшісі Ұлан Рысқұл саладағы бар былықтың бетін ашты. Қазақстан Барысының тұңғыш жеңімпазы ұлттық спорттың олимпиада ойындарының қатарына нақты қашан қосылатынын айтып берді. Сондай-ақ қордаланып қалған өзге де толғақты мәселелер талқыланды. Алып дүниелі қазақ жігіттері қай елдің спортшыларынан қорқады? Грузияның палуандары жақсы. Моңғолияның қара күш иелері қалай жеңіске жетіп жүр? Күрес күтеген кезде бір иығын беріп тұратын халық. Жастар арасында ұлттық спортқа деген сұраныс бар ма? Ешкім барғысы келмейді. Неге қазақтың апайтөс палуандары шәкірт тәрбиелегісі келмейді? Осылай жоқ, анау жоқ, мынау жоқ дейді. Елімізде қазақ күресі жетім қыздың күйін кешіп жүрген жоқ па? Енді дамыту керек. Өткір сұрақтар қойып, мардымды жауап алған әріптесім Қайырбек Жайлыбекұлының эксклюзивті сұхбатын бүгін сағат 19:00-де тікелей эфирде көре аласыздар. Атамекен бизнес телеарнасы үздіктер қатарында. Қазақстандағы бірінші сыбайлас жемқорлыққа қарсы медиа орталық 2019 жылды қорытындылап үздіктерді анықтады. Оның нәтижесіне сай еліміздің басты бизнес арнасы бір емес 5 марапатқа ие болды. Ұлттық сыйлық журналистерге және қоғамдық бірлестіктерге сыбайлас жемқорлыққа қарсы күреске қосқан қомақты үлесі үшін берілді. Жүлдегерлер тізімін жылдың үздік журналисті атағымен әріптесіміз Құралай Пионер бастады. Ал наша дело бағдарламасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бағытындағы ең үздік бағдарлама атанды. Сонымен қоса арнамыздың танымалы бағдарламаларының бірі Без Аткатов ағартушылық бағытының үздігі болды. Атамекен бизнестің белді журналистері Ұлпан Бегалина мен Мөлдір Абдуалиева сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес мәселелеріне қосқан үлесі үшін марапатталды. Бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі күннің маңызды ақпараттарын сағат 20:00-де басты жаңалықтардан көре аласыздар. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Сағат 14:00-де тікелей эфирге дневной формат шығады. Әріптесім Мадина Алмолдина ең соңғы әрі өзекті ақпараттарды назарларыңызға ұсынуға әзір. Атамекен бизнес телеарнасы қосулы болсын. Бізбен бірге болыңыздар.